Екінші тур матчтары қашан өтеді деген сұрақ туындау мүмкін. Ал мынау бүгінгі матчтың екінші таймдағы хайлайтс кішігірім. Кларенс Битанг. Битанг негізі бүгін өте тамаша ойнады, бірақ оны енді амал жоқ алып тастауға тура келді. Иван Графқа берілген пас бұл. Асқа тағы бірін қарап тұрып берген екен. Бер қарай сәл кішкене ұрып жібергенде Эричтің жағдайы қиын болатын еді бұл жерде. Тосулы. Сонымен келесі апта, яғни 7-ші наурыз күні Астана командасы Қызылжар командасымен кездесу өткізеді. Ордабасы Оқ жетпеспен ойнайды, Қайрат Таразбен кездеседі. Ал тура осы стадионда Қайсар мен осы стадионда Тобыл мен Шахтер кездеседі. Осы стадион бұл енді Тобылдың стадионы ғой. Мінекей Думан Нарзылдаевтың Макс Эбонтты алдап өтіп соққы жасаған кезі. Эричті әбден әбігерге салды бүгін Думан алыстан жасаған соққылармен. Мінекей тағы да бір мәрте көрсеңіз болады. Сосын тағы да бір екі ойын болады, яғни Қайсардың қатысуымен. 8-ші наурыз жексенбі күні Қайсар өз алаңында Ғани Мұратбаев атындағы стадионда шығар. Енді әзірге енді соның қасындағы қосалқы стадионда ойнауы мүмкін. Қайсар Ертіспен кездеседі 8-ші наурыз күні. Қызылордалық жанкүйерлер барып қолдасаңыздар болады. Ақтаудың Каспия 20 жыл араға салып Премьер Лигаға оралған ұжым Талдықорғанның Жетісуымен ойнайды. Бұл да бір Ақтаудағы футбол мерекесі болғалы тұр. Расын айтуымыз керек. Ал енді бірінші турдағы қызықты ойын деп өз басым енді әрине Тобыл мен Шахтер арасындағы матчты айтар едім. Осы жерде өтеді. Шахтердің де құрамы әжептәуір өзгерді. Жаңадан ойыншылар келді, бапкер келді дегендей. Сондықтан барлығы да қызық болуы мүмкін. Қайрат пен Тараз арасындағы матчта мінекей мынау енді Иван Пешичтің керемет мүмкіндігі. Бұл жерде де есеп теңесіп қалуы ғажап емес еді. Мінекей қандай керемет допты бере салған Лабжанидзе Пешичке, бірақ бірден тепкен тура сол жерде Ненад Эрич тұра қалған екен. Ал мынау Марин Томасовтың шабуылы. Берес Сатириудан алған екен допты. Сатириу тек қана өткір шабуыл өтінде жүретін форвард қана емес, сонымен қатар кішкене сәл төмендеу түсіп жартылай қорғаушы да болып кетіп өзіне өзі мүмкіндік жасай алатын да шабуылшы екендігін байқатты. Марин Томасовке бұл жерде соққы жасау қиын болды. Расын айтқанда бұл өзі сол аяқпен ойнайтын ойыншы. Мынау енді Александр Колевтің мүмкіндігі еді. Ол өз мүмкіндігін жіберіп алды бұл жерде. И топ момент Александра Колева, который был во втором тайме. Ну и эпизоды с участием Марина Томасова тоже давайте вспомним. Вот он удар, который благодаря рикошету, наверное, мог получить какой-то дополнительный какой-то градус заработать. Бүгінгі кездесудің есебін ашты. Осының алдында да бір мүмкіндігі болған баспен гол соғатын мінекей байқап отырсыздар. Исламқұлов Марсель бұл жерде. И дело даже не в Исламқұлове. Посмотрите, где защитники, которые должны были работать с Сатирио. Он стартовал чуть ли не от штрафной площади собственной. И Каиров последним... Бахдат Каиров. Ай-яй.